Армысыздар, Ирбисель компаниясының тікелей эфирінде жаңалықтар. Сіздермен Айтмұхамбет Айғожа, бүгін хабарымызда. Су қоймасынан жеткен ылғалдың аз болуынан алдағы жылдары балық саны аз болуы мүмкін. Женіл құтылды. Полицияда тепкен паладарлық шынайы мерзімнен құтылып кетті. Коммуналшылар қай орындарға шамдар орнатылатын айтты. Аккорды радуги. 8-ші балалар авторлық ән фестивалі Қазақстан мен Ресейдің орындаушыларын жинады. Бұл өңірімізде ертістегі су босатудың кемдігі салдарынан балық саны аз болады деп күтілуде. Мамандар өзен тасуы нашар болып, тез кетіп қалғанын айтты. Ал Шүлбі қоймасынан су жіберу жұмыстары аяқталған. Шүлбі су қоймасынан соңғы су босату мамырдың 7-сі жүргізілген. Алайда ертістің алқабын толығымен су басты деп айту қиын, дейді облысаралық бассейн инспекциясының мамандары. Биыл су аз босатылды. Облыс бойынша негізінен аудандарға жетті. Онда деңгей аздап төмен орналасқан. Мәселен, Аққолы, Тереңкөл, Железінде тек төмен деңгейдегі аумақтарға су жеткен. Ал басқа орындарда құрғақ. Мамандардың айтуынша, бір жыл су деңгейі аз жіберілсе, ол кейінгі 2 жылдағы балықтың көбеюіне кері әсерін тигізеді екен. Олдырық шашу үшін су ұзақ уақыт жылы әрі тұрып қалған болуы тиіс. Ал су қоймасынан жіберілген су ұзақ тұрмай бірден артқа кеткен. Ал жер қойнауын пайдалану басқармасында босатылатын су деңгейінің көлемі мен кестесін үкімет деңгейінде шешетінін айтты. Шенеуніктер еш мәселе жоқ, дейді. Общий объем кестеде бекітілген жалпы көлем 4,159-ді құрайды. Ал іс жүзінде көлем 4,111-ді құрады. Өткен жылы 4,16 текше шақырым болды. Шамамен осындай сан. Жер қойнауын пайдалану басқармасында әзірге нәтиже шығаруға ерте, дейді. Ертіс жайылмасының қанша гектарын су басатыны тек мамыр айының соңында белгілі болады. Ал кері кеткен судың қайта жайылмайтыны бесенеден белгілі. Бибін Нұрхамитқызы, Дамир Ешанов, Ербіс телекомпаниясы. Полициямен төбелескен паладарлықтың 2 жылға бостандығы шектелді. Ер адамы мас күйінде патруль көлікке отырмай жанжал шығарған. Тәртіп сақшылары оны тыныштандырғанымен оқиғаның соңы қылмыстық іске ұласқан. Полицейлермен 3 павлодарлықтың жанжалы туралы бүгін сотта айтты. Целиная көшесіндегі автобус аялдамасына шақырту түскен. Тәртіп сақшылары ер адамдарды бөлімшеге жеткізбек болған, бірақ олар қарсылық танытыпты. Біреуі тіпті төбелесіп бейне жетонды жұлып алып полицейді тепкілеген. Оны қолға түсірген соң бұл жағдай қылмыстық жауапкершілікпен аяқталды. Сот кінәсін толық мойындағанын және жасағанына өкінетінін, қылмысты масаң күйде жасағанын ескеріп, А деген азаматтың 2 жылға бостандығын шектеді және ол осы уақыт бойы пробациялық бақылаудан өтеді. Үкім заңды күшіне енді. Сотта істі билік өкілін қорқыту немесе зорлық әрекеттер дерегі бойынша қарады. Павлодарлық шынымен де жеңіл құтылды. Бап бойынша 2-ден 4 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін еді. Бибі Нұрхамитқызы, Артем Клеван, Дамир Ешанов, Ербіс телекомпаниясы. Екібастұздағы балабақшалардың бірінде күзетшіні өлтіріп кеткен. Ол туралы мәлімет әлеуметтік желідегі парақшалардың бірінде пайда болды. Оқиғаның мән-жайы арнайы айдарымызда. Бірге көрейік. Әлеуметтік желі жаналықтарының демеушісі Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серіктесіңіз. Күзетшінің өлімі туралы ақпарат Екібастұздық пабликтердің бірінде пайда болды. Онда мереке күндері 25-ші мектепке дейінгі мекемеде адам өлімі орын алған деп көрсетілген ақпаратты Екібастұз полиция басқармасында растады. Осы қылмысты жасады деген күдікпен ұсталған 30 жасар әйел қамауға алынған. Екібастұз нағыз қылмыстық орда. Неше түрлінің бәрі осына шығады. Павлодарда қай подъездердің күнқағарлары апатты жағдайдан бүгін Ербес телеарнасының оқырмандары осы сауалға қатысты ойларын білдірді. Сіздер де шағымдарыңыз болса жазуға болады. Кез келген ескі 5 қабатты үйдің алдынан өту қауіпті. Лермонтов 98-дегі 2-ші подъездің жарты бетоны ғана тұр. Көрші пәтерде кондиционер орнатқанда апайсыз жүрген сияқты. Лөля өзіне жаңа қожайын тапты. Естеріңізге сала кетейік, оны күшік кезінде енесімен өткен жылдың шілдесінде тауып алған еді. Оның тағдыры туралы біз әлеуметтік желілерде айттық. Енді оның өз иесі бар.
Әлеуметтік желі жаналықтарының демеушісі Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серіктесіңіз. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі жылжымайтын мүлік нарығында көшбасшы болып табылады. Мәліметтерді толық құқықты қамтамасыз ету, жылжымайтын мүлікті жалға беру, сатып алу және сату саласындағы қызметтердің барлық кешені. Әрбір клиентке жеке қызмет көрсету. Біздің компания сарапшылары кез келген сұрақтарыңызды шешуге көмектеседі. Уақытыңызды бағалаңыз және оны кәсіби мамандарға тапсырыңыз. Сіздерді мына мекен-жайда күтеді. Генерал Дүйсенов көшесі 117, 2-ші қабат, 206-шы кабинет. Телефон 68-60-65. Павлодардағы қауіпсіздігі орташа нөмірі 45-ші мекемеде ашық қабылдау күнін өткізді. Сотталушыларға жеке сот орындаушылары, нотариус және көші-қон қызметі мен жұмыспен қамту бөлімінің қызметкерлері келді. Неге екенін алдағы бейнематериалда. Сотталушылар бүгін өздеріне арнай келген мамандарға толғандырған сұрақтарын қой алды. Көбінесе бұл сот қонымдары мен айыппұлдарды төлеу, жеке бас құжаттарын, мүлік мәселесін реттеу, абақтыдан шыққан соң жұмысқа орналасу, жәрдемақы алуға қатысты екен. Мен 3 жыл бойы қуынымдар мәселесін шеше алмай жүрдім. Жаңа ғана сот орындаушысы маған қалай дұрыс жасау керектігін айтты. Мен енді бостандыққа шыққансын, қайда барып не жазу керектігін білемін. Сонымен қатар бүгінде мекемеде жазасын өтеп жатқан 32 жастағы сотталушының ешқашанда жеке куәлігі болмаған, көші-қон қызметінің көмегімен оған алғашқы төлқұжатын салтанатты түрде табыстады. Сотталушыларға қандай да бір мемлекеттік органға хат жазып жауабын айлап күтудің қажеті жоқ. Олар біздің мекемеге келетін мамандарға жүгініп, құқықтық заңгерлік кеңес алып, қағаз бастылықсыз бірден мәселесін шеше алады. Мұндай қабылдау күні мекемеде алғаш рет өткізіліп отыр. Енді оны тұрақты етуді жоспар. Алғашқы кездесуде 50 шақты адам түрлі кеңес алды. Бибінұр Хамитқызы, Александр Колесников, Ербис телекомпаниясы. Қаладағы бірқатар үйлерде жаңа жарық шамдар пайда болады. Олар туралы шағын үзілістен кейін қазір жарнама. Форсаж техникалық қызмет көрсету станциясы жеңіл және биіктегі 4 метрлік коммерциялық көліктерге техникалық жөндеу қызметтерін атқарады. Сонымен қатар доңғалақ геометриясын тексеру, камераны реттеп шиналарды орнатады. Форсаж техникалық қызмет көрсету станциясының мекенжайы шағын айналма жолы 4/1. Байланыс телефоны 8771 425 7002.
Мамыр жаңа үйге көшуге таптырмас уақыт. Сәтті жұлдыз ұлттық лотереясы пәтер ойнатуда әлі де жалғастыруда. 2500 теңгеге телебинго лотереясына 5 билет ал да өз мүмкіндігіңді сына. Ұтыс ойыны 14 мамырда 31 арна телеарнасының тікелей эфирінде өтеді. Толық ақпарат сату орындары мен sz.kz сайтында. Қоршаған ортаны көгалдандыру, сондаяқ өзен, көлдерді балықтандыру шараларын үнемі басты назарда ұстайтыны ЕЕК акционерлік қоғамы. Тағы да бір егі науқанды қолға алды. Кәсіпорының жетекші мамандары жастарға экология төңірегіндегі мәселелерді жіті түсіндірді. Алғашқы дәріске әріптесімде қатысып қайтты. Еуразиялық энергетикалық корпорациясы акционерлік қоғамы ең әуелі Жаяу Мыс атындағы Ақсу жоғары көп салалы колледжінің студенттерімен кездесті. Жиында қоршаған ортаны ластайтын факторлар талқыланды. Сонымен қатар әр қатысушы өзін толғандырған сауалдарын қойды. Я вот задавал вопросы по как река влияет на станцию. Получил ответ довольно в понятной форме. А также затрагивался вопрос о поступлении угля с Акибаса. Я спросил, что такое ПХД и как расшифровывается. Все было интересно, все понравилось. Предоставили нам все в понятной форме. Мұндай форматтағы жиын бірінші рет өткізілді. Басты мақсат өскелең ұрпақты жастайынан табиғатта аялауға баулу. Бұл бағытта кәсіпорын қыруар шаруаларды атқаруда. Еуразиялық энергетикалық корпорациясы жыл сайын қоршаған ортаны қорғау жұмыстарын өткізеді. Негізгі құралдардың қайта және күрделі жөндеуінен өзге көгалдандыру, балықтандыру шаралары белсенді түрде орындалады. Енді міне жас ұрпақты ақпараттандыру қатарға қосылып отыр. Сонымен қатар білікті мамандар табиғатты ластаудың алдын алу жолдарын айтып берді. Келесі дәрісті екі экологтары жаңа оқу жылының басында жоспарлап отыр. Бекбол Мырзахан, Станислав Кекин, Ирбис телекомпаниясы. Қазақстандағы кедейлік деңгейі төмендейтін емес. Қазіргі таңда керісінше олардың саны арта түскен. Көрсеткіштер жайлы арнайы айдарымызда тарқатамыз. Сөз кезегі Дархан Бекшевте. Рахмет әріптес, кеш шарық. Соңғы жылы елімізде азғамтылған отбасылар көбейген, бұл туралы Капитал KZ хабарлайды. Өткен жылы табысы ең төменгі күнкөріс деңгейінен аз тұрғындардың үлесі өзгерген жоқ. Ресми мәліметтер бойынша олар 5,2%-ді құрайды. Сонымен бірге өткен жылы кедейлердің абсолютті саны 40 мың адамға артты. Жалпы көрсеткіш 1 миллион 31 мың адамға дейін өсті. Тенденция қалаларда көптеп байқалған, көрсеткіш 12%-ді құрады. 12 месяцев Павлодар құрылыс дүкенінде жаппай жеңілдіктер, бұдан арзан болуы мүмкін емес дейді. Шаршы метр үшін 1490 теңгеден линолеум, 2450 теңгеден ламинат, 17900 теңгеден есіктер, шаршы метр үшін 1790 теңгеден қаптама плиткасын, ал 44900 теңгеден 40 литрлік су қыздырғыштар қолжетімді болса, 6900 теңгеден түс қағаздар ұсынылуда. Акциялық тауарлар сары түспен белгіленген, тауарлардың барлығы 0012 жүйесі бойынша қолжетімді. Бұл ретте алғашқы және артық төлем деген жоқ, бірақ жеңілдіктер сақталады. 12 месяцев құрылыс дүкені мекен жайы Жаяумыса 6. Армандарыңызды орындаңыздар. Мега сауда үйіндегі жеңілдіктер керемет көктемгі көңіл күй сыйлайды. Қазір жұмсақ және корпустық жиһаздарға 30-40%-ға дейін төмен бағалар ұсынылуда. Райтон фирмасының жатын бөлме жиһаздары да бар. Интерьердің гүлденуіне себеп болыңыздар. Түрлі модельдерді 2 жылға бөліп төлеуге болады. Сонымен қатар облыс бойынша 150 шақырымға дейін уақытша тегін жеткізу қызметі қолжетімді. Сауда үйі Назарбаев даңғылы мен Торговая көшесінің қиылысында трамвай депосы аялдамасында орналасқан. Ральф Рингер еуропалық салоны сапалы аяқ киімдердің керемет сұрыпталымымен танысуға шақырады. Өндіруші жоғары технологиялық табандарға ерекше мән беріп, тұрақты жайлылықты қамтамасыз етуге назар салады. Егер жаяу жүруді ұнатсаңыздар, Ральф Рингер аяқ киімдері сіздерге арналған. Ральф Рингер салондары Тұлпар сауда үйінде орналасқан 221-ші бутик, Артур 2-де 356-ші бутик және Ескі Цумдағы 22-ші бутикте орналасқан. Сонымен қатар Ақсу қаласындағы Агидель сауда үйі бар, 22-ші бутик. Сүйікті жақындарыңыздың көңіл күйін көтеру үшін оларға гүл сыйлаған жеткілікті. Комплимент салонында кез келген қаражатыңызға сай гүл жиынтығын жасап беруге дайын. Бағалары сіздерді
таң қалдырары анық, сондықтан бұл мүмкіндікті мүлт жібермеңіздер. Жақындарыңызды қуанту өте маңызды. Комплимент салоны таңғы 9-дан кешкі 21:00-ге дейін істейді. Торайғыров көшесі 109 жеткізу қызметі таңғы 7-ден түнгі сағат 1-ге дейін қол жетімді. Соңда валюта бағамына көз жүгіртейік. Павлодардағы айырбастау пунктерінде доллар 448, евро 490 теңгеден, ал рубль 5 теңге 80 тиыннан сатылуда. Бүгінге осы, сөз кезегі өзіңізде, әріптес. Дархан рахмет, хабарымызды жалғастырамыз. Биыл Бектұров, Катаев көшелері және Радиозауыт ауданында жаңа жарық бағаналары орнатылады. Бұл туралы коммунаушылар хабарлады. Соған қарамастан адамдар аулалар мен мектеп аумақтары қараңғы деп шағымдануда. Толығырақ алдағы сюжетте. На пятой школе света до сих пор не включили. На площадке, на вот этой вот большом стадионе, на футбольном поле. Акимат, разберитесь. Бұл бейнені қала тұрғындары редакциямызға жіберді. Онда адамдар жарық мәселесін көтеруде. Ал бұл Айманов 11 мекенжайы. Мұндағы жарық шамдар жуырда орнатылғанымен жартысы жұмыс істемейді. Жуырда өткен сессия кезінде жарық мәселесіне қатысты биыл жөндеуге қанша қаражат бөлінгені туралы айтылды. Заключен договор на сумму 146 миллионов теңге. 146 миллион теңге келісім шарт жасалды. Бұл қаражат жарық шамдардың жөндеуіне, кабель және релені жаңартуға жұмсалады. Биыл екінші павлодар, Бектұров, Шөкен және Радиозауытта бұл жұмыстар орындалады. Шенеуніктер береке саябағындағы жарық шамдарды ауыстыруды жоспарлайды. Сондай-ақ жеңіс алаңы және оқушылар сарайында жарық диодты құралдар жаңартылады. Бұл жұмыстар Қамзин, Баян Батыр, Айманов, Бекхожин көшелеріндегі спорт нысандары мен жаяулар өткелдерінде орындалады. Айтмұхамбет Айғожа, Дамир Ешанов, Ербес телекомпаниясы. Қиыршық тасты 2 жыл бұрын әкелген, ал асфальт төсеуге ұмытып кеткен. Сибирская көшесінің тұрғындары солай дейді. Адамдардың айтуынша, осы уақыт бойы ештеңе өзгермеген, жабын жоқ. Енді олар шағыммен біздің тұрақты айдарымызға жүгінді. Мобильді қосымшаға назар аударсақ. Мобильді қосымша айдарының демеушісі Аквамир сантехника дүкені. Аквамир – көп жылдық сенімді тауарлар. Два года назад положили здесь щебенку, ее уже все вкатали, растаскали, а асфальт здесь так и не положили. Улица Якутская, Сибирская и также Алтайская улица. Уже как два года здесь ничего не происходит. Назарбаев, Чермаека, Мекенжая. В августе будет 5 лет бойлерной. Посмотрите, какое состояние. Вода льется с него, везде свищи. Вон на кране. В кран забит чоп, уже год стоит, никто ничего не делает. Трубы гнилые, все бежит. Хомут вот болтается, канализация какая стоит, все мокро. Где тут они будут? Ни крыс, ни тараканов, ничего. Павлова 12, сделали тротуар, качество отвратительное. Примите меры. Вот опять наша красивая усолка. Я уже снимал видео, когда не было воды. И говорил о том, что нужно убраться, иначе пойдет вода и будет вот эта красота. Что произошло? Вот оно, вся наша красота. И так каждый год. Когда вернете обратно на место забор или оград, как их называют, по улице Ткачева напротив Назарбаевской школы, срезали 44 столбика и забрали вон пролет, 200 метров пролет, пожалуйста. Когда его вернете? Или проведите служебное расследование. Мобильді қосымша айдарының демеушісі Аквамир сантехника дүкені. Аквамир – көп жылдық сенімді тауарлар.
Әдемлік, қол жетімділік, сапа, ал сіз нені таңдайсыз? Аквамир сантехника дүкені жайлылық пен үйге арналған тауарларды ұсынады. Сізді крандардың, душ сүрелерінің, ас үй раковиналарының, су сүзгілерінің және сонымен байланысты өнімдердің таңға жайып әлемі күтеді. Барлығы кәріз, сантехника және жылу жүйесі үшін кез келген әмиянға арналған кең таңдау. Барлықтарыңызды Абай 110 мекен жайында күтеді. Аквамир, сеніміңіз үшін рахмет. Бүгін Алпауыт Павлодарда өткен гидравликалық сынақтардың қорытындысымен бөлісті. Үш жылу электр орталығына тиесілі желілерде 321 ақау анықталды. Шығарылымды коммуналдық ақпар жалғастырады. Мамырдың 2-сінен 11 аралығында өткен сынақтардың қорытындысы бойынша желілерде 321 ақау анықталды. Олардың 70-і магистральды желілерде орын алды. Алпауыттың ақпараты бойынша қазір тұтынушыларды қайнақ суға қосу жұмыстары басталды. Орамішілік аумақта анықталған 150 ақаудың 36-сын жойып үлгерді. Қайнақ суға қосу кестесі алдағы уақытта Алпауыттың сайтында жарияланады. 109 кол орталығының ақпараты бойынша бүгін қаланың солтүстік бөлігінде орналасқан электр желісінде ақау анықталды. Салдарынан Геринг 9 және Павлов 1 мекенжайлары жарықсыз қалды. Оқиға орны Алпауыттың апаттық бригадасы барып, шамамен 17:00-ге дейін ақауды жоюға тырысады. Бүгін дүниежүзілік мейір бикелер күні. Абзал жандар талай адамды ажал аузынан аман алып қалған, жүктелген міндеттерін абыроймен атқаруда. Осы орайда ұлықтау шаралары өткізілуде. Мәселен, Павлодар жоғары медициналық колледжі қабырғасында өңіріміздің медицина саласына сүбелі үлес қосқан Алия Сабырханованың құрметіне ескерткіш тақтасы қойылды. Әлия Жакенқызы өмірінің бар ғұмырын емдеу саласына бағыттаған. Ақ халатты абзал жан Павлодар облысының бірқатар мекемелерінде қызмет атқарған. 1990 жылдан бастап 2013 жылға дейін Павлодар медициналық жоғары колледжінің директоры лауазымында жұмыс жасаған. Бүгінгі еске алу шарасында барша қауым мемориалды тақтаның ашылуына куә болды. Отбасында ол өте мейірімді, сабырлы және тәртіпті қатаң сақтайтын жан еді. Осы қасиеттерін балаларының бойына дарытты. Жұмыс бабында басшылық қырымен көпті таң қалдырды. Ол әрқашан қалай әрекет жасау керектігін жақсы білетін. Әлия Сабырханова қамшының сабындай қысқа ғұмырында медициналық колледжінің материалдық техникалық базасын жақсартты. Тіпті Ресей, АҚШ, Израиль сынды мемлекеттермен тығыз қарым-қатынас орнатты. Қазір қарағанда со кездегі жасаған Әлия Жакенованың нақты жаңашылықтары жаңа оқу жоспарларын, жаңа оқу тәсілдерін, оқу жаңа методикаларын кіргізгенде, сонда ойлап отырмын, бұл енді оқысы ерекше алдын ала ойлап, мына келешекте қандай маман болады екен. Павлодар облысындағы жалпы мына ауруханалардың ерекше мамандығын дайындауға көп үлес қосқан адам. Абзал жан қоғамдық өмірде де белсенді болды. Ол саламатты Павлодар қоғамдық бірлестігін басқарған. Бекбол Мырзахан, Максим Носков, Ирби телекомпаниясы. Павлодарда мәшһүр оқуларының республикалық кезеңі өтті. Еліміздің білім беру ордаларынан жиналған қатысушылар бірнеше бағытта бақтарын сынады. Алдағы сюжетте толығырақ. Үшінші республикалық Мәшһүр Жүсіп оқуларына еліміздің түкпір-түкпірінен оқушылар жиналды. 12 облыс, 3 республикалық маңызы бар қаладан 65 бала осы байқауда сынға түсті. Алшараның басты мақсаты философ ақынның мол мұрасын дәріптеу, өскелең ұрпақтың бойындағы зияткерлік және шығармашылық әлеуетін дамыту болып табылады. Ғылыми жоба бойынша оқушы дайындап әкелдім. Мәшһүр Жүсіптің Гүлшат Шеризат дастанының поэтикасы, яғни көркемдік ерекшелігі жайында. Енді Мәшһүр Жүсіптің шығармаларында басты қандай жаңағы шығармасын алсақ та барлығы да адамгершілік, ізгілік жайында ғой. Бұл Гүлшат Шеризат дастанында да сол жаңағы қатыгездікке ізгілікпен жауап беру ең басты ұстаным осы шығарманың. Байқауға келген мектеп оқушыларының барлығы тыңғылықты дайындалған. Мәселен, балаусы Сағатқали Алматы қаласынан осы ауқымды додаға алғаш рет қатысып отырғанын атап өтті. Дегенмен де бірнеше жылдан бері Мәшһүр Жүсіптің шығармаларымен өмір жолына қызығушылық танытып жүрген дарынды қыз. Ғылыми жоба бақытына қатысып отырмын және Мәшһүр Жүсіп өте көп қырлы талант болғандықтан оны біз мәңгі жырлауға бармыз. Өйткені оның шығармаларын оқыған сайын оның әртүрлі қырлы
қырларын тани бастайсың. Және бүгінгі ғылыми жобада қатысушылар оның әртүрлі қырларын талдай отырып, жаңалықтар ашуда десек болады. Республикалық байқауға қатысушылардың бірі эссе жазса, бірі ғылыми жобаларын қорғап шықты. Шара қорытындысы бойынша үздіктер анықталып, жеңімпаздар мен жүлдегерлер бағалы сыйлықтар мен дипломдармен марапатталды. Альфия Омарова, Станислав Кекин, Ербис телекомпаниясы. Нөмірі 36-шы мектепте Чуковскийдің «Тараканище» ертегісі сахналанды. Жас таланттар оған тыңғылықты дайындалған. Айту керек, бұл оқуға құштар мектеп жобасы аясында ұйымдастырылды. Альфия Омарова жалғастырады. Балалардың осындай дайындығымен сахналық образдарына қарап, нағыз актер дерсін зал көрерменге лық толы. Барлығы Овация театр клубының кезекті премьерасына жиналды. Бұл жолы жас таланттар кішкентай көрерменге балалар ертегісін ұсынды. Оған әрбірі тыңғылықты дайындық жүргізіпті. Не было несложно эту играть роль, но вот эти вот усы мне делал папа. И в сказке я играю самую главную роль злодея. Я буду играть за льва. Мы готовились хорошо. Сначала мы нашли вот этот кенгуруми, потом перчатки, грим сделали и чешки. Мне очень нравится играть роль добрых зверей. Мне с детства нравилось играть добрую роль, играть в какие-то игры. Оқиға желісіне сәйкес мұнда жануарлар мен алып тараканның оқиғасы баяндалады. Жан-жануарлар образына толығымен енген артистер ән айтып, би билеп, қиындық пен қорқынышқа қарамастан зұлымдықты жеңіп шығады. Біздің мектеп оқуға құштар мектеп жобасына қаланың басқа да білім беру мекемелерімен қатысуда. Осы жоба бойынша көптеген жұмыстар атқарылады. Сабақ уақытында 5 минут кітап оқу, күнделікті толтыру, жазушылар мен ақындар жайлы айтамыз. Осы бағытта да біздің үйірме жұмыс жасайды. Біз классиктердің шығармаларын сахналаймыз. Мейірімділік пен достыққа ауызбіршілікке баулитын ертегіні кішкентай көрермендер жоғары бағалап, өз қошеметтерін аямады. Бекбол Мырзахан, Альфия Омарова, Станислав Кекин, Ербис телекомпаниясы. Павлодарда Қазақстандағы ең ауқымды аккорды радуги конкурсы өтті. Балалар авторлық әндерінің шырқап барлық өнерлерін ортаға салды. Сайысқа ел көлемінен өзге ресейлік орындаушылар да келді. Мегабайқа осымен 8-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Аккорды радуги тек үздіктерді біріктіретін шаралардың бірі. Шамкенов атындағы мектептің әр сыныбында қатысушылар финалдық шығармаларын пысықтауда. Павлодарлық намысын қорғайтын зеленая карета ұжымы да сақадай сай. Коллектив «Зеленая карета» уже существует около 5 лет, но это именно вот молодое как бы поколение, что ли. Новый состав участников. Новый состав участников. Отлично, я предпочитаю слушать, играть. Король и Шут, вот этот Цой, ДТТ, там аквариум, вот это все. Панк-рок. Я, наверное, больше учусь петь для того, чтобы повторять, перепевать или делать кавер на песню Лазарева, потому что мне очень нравится его песня. Очень красивый голос. Я прям завидую его творчеству. Мы являемся основателями. Я заместитель руководителя школы-лицея Анастасия Викторовна и Каримова Марина Раисовна. Ее, конечно, сегодня нет с нами, но она в глубине души и сердца всегда рядом. Ее ребята участвуют у нас в программе. Она сейчас живет в городе Сочи, и ребята тоже есть участники. В Сочи, как известно, какие ночи? Темные, жаркие. Байқауға қатысушылар Астана, Урал, Шығыс Қазақстан облысы, Новосібір, Сочи, Омбы және біздің өңірден өз орындауларын жіберді. Барлығы авторлық әндер. Валерия Шмулько тыңдаушылардың жүрегін жаулап алды. Стежки на точку, шире шаг, они уже. Я шагаю по благам, как по весенним лужам. Точки на точку, шире шаг, их уже тысячи сзади. Я уже занимаюсь. Мен музыкалық мектепте 5-ші сыныпта аяқтадым. Электрлі гитарада қатты ойнағым келеді. Қазір классикалық гитара сыныбына бардым. Балалар шоу-бизнес туралы әзірге ойламайды. Ең бастысы тыңдаушы гитарамен орындалған шығармаларды жақсы көрсе болғаны. Олардың саны да артып келетіні қуантады.
Бибинур Хамитқызы, Артем Буланов, Станислав Кекин, Ербис телекомпаниясы. Рината Султанова кезекті халқаралық жарыстың күміс және қола жүлдегер атанды. Додаға жалпы 120 спортшы қатысқан болатын. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Здравствуйте! Сегодня твой день, и мы начинаем работу в прямом эфире. Тікелей эфирде жақындарыңызға сәлем жолдап, туған күнімен құттықтап, жай ғана бүгінгі күніңіз қалай өтіп жатқанымен бөлісе аласыз. По будням с 13 до 14.00. Поздравления, розыгрыши, викторины и необычные гости. Звоните 55 76 40. И любите же пазалты хрык номерне хабарласыңыздар. Делитесь своим настроением. Алло, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Пусть твой день станет лучше вместе с телекомпанией «Ирбис». Сенің күнің тек қана жақсылыққа толы болады. Павлодар қаласы Кемер Әшімбетовті еске алуға арналған 26-шы республикалық турнирді қабылдады. Мұнда республика көлеміндегі ең мықты спортшылар қатысады. Палуандар арасында қыздар да жетерлік. Қоғам қайраткері Кемер Әшімбетовті еске алуға арналған додаға 23 жасқа дейінгі жастар қатысады. Бұл турнир спортшылар арасында өте өзекті, сондықтан қатысушылар қарасы да қалың. Мұнда еліміздің бірнеше облыстарының қыздар мен жігіттер келді. Бұл дода олар үшін алдағы чемпионаттар алдында тамаша дайындық. Бұл енді жаңағы Қазақстанның алдында, міне бұйырса келесі айда өзіміздің осы Павлодар қаласында июнь айында 1-4 осы 23 жасқа дейінгі осы возраст аралығында Қазақстан біріншілігі өтеді. Вот соның алдында бұл жақсы не? Жаңағы турнир. Балалар өздерін көріп алады, балалар. Қандай формада екендерін. Жігіттер 55, 60, 66, 72, 78, 84, 90, 100 және 100 плюс келі салмақта белдеседі. Ал арулар 44 келі салмақ дәрежесінен бастап күресетін болады. Айтпақшы, бұл турнирге арулар да қатысуға ниет білдірді. Соңғы уақытта қазақ күресімен нәзік жандылар көптеп айналса бастаған. Олардың көбі республикалық және халықаралық додалардың жеңімпаздары. Қазақ күрес қазір дамып келе жатыр деп айта аламын. Қатысқан майынды көпте болғанша 6 жыл болды. Сол 6 жылдың ішінде енді результат көрсеттім деп айтсам да болады. Қыздар бар, жақсы адам келе жатыр, қазақ күресі осылай. Дода бірнеше күнге жалғасады, сондықтан қорытындыны болжау әлі ерте. Алайда күрес тартысы болады деген болжам бар. Бұл турнирде спортта табысқа жетіп үлгерген жас таланттар жеткілікті. Қазақстанның 5 боксшысы Ташкенттегі әлем чемпионатының финалына шығу үшін жұдырықтасады. 48 келі салмақ дәрежесінде Санжар Ташкенбай ресейлік Эдмонд Худаянмен кездеседі. Махмуд Сабырхан кубалық спортшымен үздікті анықтаса. Дулат Бекбауов Грузия өкілімен жұдырықтасады. Сондай ақ шаршы алаңға Асланбек Шымбергенов және Нұрбек Оралбай шығады. Бұдан бөлек осы демалыс күндері футболдан ел чемпионатының 9-шы туры өтеді. Ақсу өз алаңында қиын қарсыласты қабылдайды. Ақсу футбол клубы бас бапкері ретінде Вахид Масудовты тағайындаған кезде бірден Ақтөбе сынды фавориттерге кез болып сырт алаңда жеңіліс тапқан еді. Ал Каспий болса турнир кестесінің түбіндегі негізгі қарсылас ұжымдарының бірі. Сондықтан Павлодарда өтетін матч 6 ұпай үшін болары анық. Жігіттер жеңіске жетсе турнир кестесінде көтеріліп жігерленеді деген үміт бар. Орталық алаңдағы матч сенбі күні 15:00-де бастау алмақ. 9-шы турдағы ең ауқымды кездесу Алматыда өтпек. Қайрат пен Ақтөбе жеңіс үшін шайқасатына анық. Оңтүстік дербиде Мақтаарал мен Ордабасы күш сынасса, көшбасшы Астана Оқжетпес пен талас жүргізеді. Қызылжар Жетісу мен Алатырау өз қаласында Шахтерді қабылдайды. Былғар доп турнирінің медальдері үшін 4-ші 5-ші сынып оқушылары тартысты. Жас аяқтаушылар әсерлі ойын көрсетті. Матч барысын біздің түсірілім тобы да тамашалаған болатын. Былғары доп турнирі жыл сайын үлкен танымалдылыққа ие болатын додалардың бірі. Мектеп оқушылары осы турнирге арнап қыс бойы дайындықтарын үзбейді десек те артық айтпаймыз. Бұл ретте мектеп оқушыларынан жасақталған ең мықты командалар өзара тартыс жүргізеді. Балалардың ойынын айтсақ енді балалар өте қызықты болды сайыс турнир. Балалар қызықшылықпен ойнады, жан жақты өздерінің техникаларын көрсетті, дамыды.
Мен ойлайм, осындай турнир көп болған жақсы. Турнир қорытындысы бойынша алтын медаль иегерлері Болат Әуезов атындағы мектептің футболшылары атанды. Олар финалдық ойында күмісті мүсе тұтқан 3-ші гимназия аяқ топшыларымен кездескен болатын. Ал қола 39-ші мектеп командасының еншісінде. Қалалық мектеп спартакиадасында оқушылар эстафетаның үздігін анықтады. Дәстүрлі дода орталық жағажайда ұйымдастырылды. 24 команданың әрбіреуінде 6 ұл және қыз болған. Қашықтық ретінде 200, 300, 400, 500 және 600 метр таңдалды. Нәтижесінде алғашқы лигада нөмірі 43-ші мектептің өкілдері чемпион атанды. Ұлдар арасында Шөкен атындағы мектеп топ жарды. Екінші дивизионда екінші білім ордасы чемпион. 11 медаль және ортақ командалық 3-ші орын. Бұл паладарлық акробаттардың көрсеткен нәтижесі. Оңтүстік Астанада бүкіл қазақстандық спартакиада өз мәресіне жетті. Батуттық гимнастикадан аймақ құрамасы керемет өнер көрсетті. Алматы қаласындағы жарыста біздің спортшылар алғашқы күннен тынбай еңбек етіп, жоғары орындар үшін таласты. Мини-трамп сайысында ерлер құрамасы жеңіске жетті. Жұпты секіріс бойынша паладарлықтар күміспен қапталды. Это очень важное соревнование, к ним готовился по полной. Бұл өте маңызды жарыстардың бірі. Сол себепті тыңғылықты дайындық шарасынан өттік. Жалпы өз өнерім көңілімнен шықты. Жеке сайыста кішігірім жолым болмады. Екінші орынға жайғастым. Мен бірге жас спортшы өнер көрсетті. Чемпиондық спартакиадада Виктория Бутолина чемпион атанды. Батутта оған ешкім бәсекелестік таныта алмаған. Тағы екі күмісті спортшы жұпты секіруде еншіледі. Жалпы бұладарлықтардың қоржынында 11 медаль. Қорытынды тізімде біздің спортшылар Қарағанды және Шымкенттен кейін 3-ші тармаққа жайғасты. Жалпы 9 аймақтың өкілдері өнер көрсетті. Ал спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын ұсынамыз, бізбен бірге болыңыздар. Якуза – кезекті атына затысай орындардың бірі. Кірген беттен өзіне тән ерекше атмосфера адамды баурап алады. Біздің Адина Есенова суши барға бірнеше рет келіп тұрса керек, кез келген детальді меңгеруге кірісті. Әсіресе мұндағы стилдің бүгі шүгесіне дейін ойластырылғанын бірден байқады. Сондай-ақ түрлі елдердің тулары мен кіреберістегі үлкен айна бірден көзге түскен. Бірген сәтте өзінде ретке келтіріп алып, ерекше тартынды залға кіресің. Мұнда даяшылар да барынша қонақжай. Бірден барлық мәзірмен таныстырып, егер оған дайын болмасаңыз, қай сушиді байқап көруге болатынына кеңес береді. Ғашығында алғашқы кездесуге шақыратын немесе достармен отырып, көңіл көтеруге болатын керемет орын. Адинада үстел ойындарын ойнап, уақытын пайдалы өткізгісі келген анық. Міндетті түрде келіп көріңіздер. Ең бастысы, якуза сушилері асқазаныңызға ғана емес, жүрегіңізге де мереке сыйлайды. Тапсырыспен алдыртып, өздеріңізге де Адина сияқты арнайы келіп демалуға болады. Күннің басты оқиғалары осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамбет Айғожа. Жақсы күндерде, жолыққанша.